Апта басында облыстық әкімдіктің кезекті отырысы өтті. Жиында екі мәселе қаралды. Қытайда 80 мың, Оңтүстік Кореяда 5 мың, Италияда 2 мың, Иранда 1,5 мың адам. Бұл наурыздың үшіндегі коронавирусты жұқтырған жандарға қатысты статистика. Жалпы дер 72 мемлекетке тарапты. Сондықтан қазір барлық жер шарында күрес пен сақтық шаралары күшеюде. Соңғыларының қатарында Қазақстан да бар. Облысымызда Қытай Халық Республикасынан және Оңтүстік Шығыс Азиядан елдерінен 232 адам, оның ішінде 11 студент келген. Бүгінгі күні барлығы инкубациялық кезең аяқталуына байланысты мониторингтан шығарылды. Екі айға жететін дәрі-дәрмек қоры бар, ақхалаттылар да сақадай сай. Қытаймен шекара жабық, ендігі жауапкершілік әр адамның өзінде. Детские каникулы, праздники. Алда мереке күндері мен балалардың демалысы бар. Сондықтан алыс сапарға жиналған отбасылар бар шығар. Қазір турагенттіктерде шетелге шығу құны коронавирусқа байланысты төмендеді. Бірақ сапарға шықпас бұрын барлықтарыңызды ойлануға шақырамын. Яханьянға барып келу үшін қазір адам басына 100 мың теңге ғана керек, бірақ бұл жарнама емес, ескерту. Арзан отбасылық демалыстың арты ертең неге әкеп соқтыратын айту қиын. Сондықтан денсаулық пен амандықты бірінші кезекке қойып, әлемдегі жағдайдың тұрақталуын күткен абзал. Коронавирустан қорғанудан бөлек қазақстандықтарды қызыл судың жайы алаңдатады. Әсіресе еріген қар теріскейге қауіп төндіріп тұр. Тасқынның алдын алу шараларына қазір құтқарушылардан бөлек волонтерлер де тартылып жатыр. Олардың саны бүгінде 2500-ді құрайды. Жастар, жалғыз басты қарттардың мүмкіндігі шектеулі жандардың ауласын қазір жаппай қардан тазалауда. 193 ауланы қардан тазалапсыздар. Бұл өте аз. Шаруаны белсендірек атқаруға жет. Жалпы еріктілердің санын арттыру керек. Германия тұрғындарының 31% волонтерлік жұмысқа тартылған. Ұлыбритания халқы да аталған шараға белсенді араласады. Олардың барлығы бірдей жастар емес. Себебі шаруаға зейнеткерлер де қатыса алады ғой. Қатыса алады, себебі волонтерлік деген тек қар тазалау емес, олар экспо, өңіраралық форум сынды ауқымды шараларды ұйымдастыруға атсалысады, үсті-үсті жоғалған жандарды іздейді. Ел президенті еріктілер жұмысының жеті бағытын бекітіп берді. Оның ішінде медицина мен білім де бар. Мәселен, соңғысы бойынша балаларды ОБТ-ға дайындап, ағылшын тілін тегін үйретуге де болады. Бұл да волонтерлік. Жыл соңына дейін белсенді азаматтардың санын өңірде 5 мыңға дейін жеткізу көзделіп отыр. Межені орындауға әлі 10 ай уақыт бар, бірақ бастысы қағаздағы есеп емес, халықтың шын ниеті. Жұмыс істеу ниеті серпін бағдарламасы бойынша оқу бітірген түлектер де бар, бірақ оларға сол жұмыс жоқ. 2018 жылы білім беру бағытының 10 мамандығы бойынша Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 127 адам студент оқу бітірді. Оның 80% бүгінгі күні жұмысқа орналасқан. 2019 жылы 245 адам оқу бітірді. Оның 162 жұмысқа тұрды, яғни 75% бүгінгі күні жұмыспен қамтылған. Ал биыл серпін бағдарламасы бойынша 203 түлек түлеп ұшпақ. Қазір олар дипломдық жұмыстарын жазып, үлкен өмірге дайындық үстінде. Алайда оқу бітірген соң кейбір мекемелерге жастардың дипломы керек болмауы да мүмкін. Құрылысшылар 9 түлек бітіреді екен биыл. Е, солай емес пе? 9 ғой, да? Бірде бір адам жұмысқа әлі жоспарланған жоқ екен. Неге? Не, бізде соншама құрылысшылар көп пе? Құрылысшылармен кездесу барысында специалистер жоқ, жұмыс істейтін азамат жоқ деп осындай пікір үнемі естимін. Құрылыс басқармасы түлектер туралы ақпаратты тиісті компанияларға жолдапты. Қазір кәсіпорындар болашақ маманның қажет еместігін қарастырып жатыр дейді. Серік Мұхамедиев. Кадр тапшылығын олар ұмытқан болар, тек білікті қызметкерлерді алуға құлықты. Сонда жастар не істемек? Көлік, мәдениет және индустриялық инновациялық даму басқармаларында болашақ мамандардың жайы алаңдатпайтын көрінеді. Олар да компанияларға жай құжаттарын жіберіп, жауаптарын күтіп отыр. Ал міне ветеринария мен ауыл шаруашылығы болса, бұл істе белсенді. Мәселе білім саласында да шешіліп жатыр. 2020 жылы 200 студент оқуларын аяқтайды. Оның ішінде 12 педагог мамандықтары бойынша 102 адам боп табылады. 2020-21 оқу жылының басында облыстың білім беру мекемелерінде 7000-2050 жобасының мамандықтары бойынша қазақ тілінде оқытатын 99 бос жұмыс орын күтілуде қазіргі кезде.
Бұл ретте медальдің екінші жағы да бар. Кейбір студенттер мамандықты жаңылысып таңдайды. Кейін жұмысқа орналасуы да қиын болады. Сондықтан мектептегі кәсіби бағдар беру жұмыстарын 9-шы сыныптан емес, 6-дан бастау керек, дейді Құмар Ақсақалов. Тағы өңір жетекшісі басқарма басшыларын түлектердің жұмысқа орналасуы бойынша есепті ай сайын беруге міндеттеді. Құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармаларының алқалы отырысы өтті. Былтыр солтүстік Қазақстан облысында 250 мың шаршы метр болатын баспана тапсырылды. Бұл 2018-мен салыстырғанда 15%-ға көп, бірақ өңірде пәтерге қажеттілік әлі күнге азаяр емес. Құрылыс компаниялары сұранысты қанағаттандыруға дайын ба? Серік Мұхамедиевтің сөзінше, бизнес өкілдерінің қызығушылығы артып келеді. Егер 2-3 жыл бұрын аймақта тек 2 жеке құрылыс компаниясы болса, бүгінде олардың саны 15-ке жетті. Баспаналарды тұрғызуға құйылып жатқан қаржы да көбейді. Былтыр 30 миллиард теңгеге жоқ инвестиция тартылды. Бұл 2018-де көрсеткіштен 44%-ға көп. За 2019 год введено 2573 квартиры. 2019 жылы 2573 пәтер қолданысқа тапсырылды. Кезекте тұрған 700 азамат баспаналы болды. Олардың 434-і әлеуметтік аз қамтылған отбасылар. Жалпы 9000-нан аса жерлестіміздің тұрғын үйлерге байланысты жағдайы жақсарды. Үстіміздегі жылдың межесі одан да асып түседі. Халық игілігіне 280 мың шаршы метр қолданысқа тапсырылады. Облыс орталығының өзінде ғана 25 көпқабатты үй бой көтермек. Олар Жас Өркен, Береке ықшам аудандары мен Уәлиханов көшесінің бойында тұрғызылады деп жоспарлануда. Басым бөлігін жер үй секторының орнына салу көзделіп отыр. Осылайша құрылысқа кететін уақыт көбейеді. Баспананы қала шетінде тұрғызған оңайрақ, бірақ кейін инфрақұрылымды тартуға кететін қаржы бұл шаруаны ақтамайды, әрі қоғамдық көлікте жүру құны да өседі. Сондықтан Петропавлда еңкіш тартқан баспаналарды сүру жалғаспақ. Бүгінде жалпы жер үй секторында 15 мың нысан бар екен. 10-15 баспананы сүріп, орнына 10 есеге көп пәтері бар үй тұрғызамыз. Бұл жер жеке құрылыс компанияларына беріледі. Бастамамыз мемлекет басшысының тарапынан да қолдау тапты. Айта кету қажет, соңғы 3 жылдың ішінде Петропавлда 700-ден аса жер үй сүрілді. 2020 жылы тағы 300 баспана бұзылмақ. Заманауи көп қабатты баспаналардан бөлек облыс орталығында аурухана, театр, мектеп және жергілікті университеттің жаңа корпусы сынды ірі нысандар да бой көтермек. Бастысы, мердігерлер жоспардан қалмай ғимараттарды сапалы тұрғызулары тиіс. Аймақ басшысы компанияларға берілетін кепілдік мерзімді 3 жылға дейін ұлғайтуды тапсырды. Сонда ғана құрылысшылар сапалы материал қолданатын болады, деді Құмар Ақсақалов. Соңғысы біздің өңір үшін өткір тұрған проблемалардың бірі. Құмнан басқасының барлығын біз өзге облыстардан жеткіземіз. Тіпті негізгі материалдардың бірі кірпішті де теріскейден таппайсың. Жағдайды өзгертуге жаңа зауыт септеспек. Үстіміздегі жылдың күзінде өңірде кірпіш өндірісі қолға алынады. Құрылыс саласындағы тағы бір мәселе кадр жетіспеушілігі. 2000 только на крупных объектах будет задействовано. Құрылыс маусымында көп жұмысшы қажет болады. Ірі нысандардың өздеріне ғана 2000-ға жуық адам тартылады. Сіздер осы бастан ақ кімнің қандай нысанға жұмылдырылатынын білулеріңіз қажет. Өңірдегі құрылыс маусымы қысқа, сондықтан жұмысшыларды барынша іске тарту керек. Шаруаға студенттік жасақтарды да қатыстырған абзал. Әзірге бұл шаруа сылбыр атқарылуда, дейді өңір жетекшісі. Кадр жетіспеушілігіне құрылыс компания басшылары да шағымдануда. Анықталғандай, жазда еңбектенуге құлық танытатын студенттер аз емес екен. Бірақ оларға арналған бос жұмыс орындарының саны бар жоғы 20 ғана. Құмар Ақсақалов оқу ордалары мен құрылыс ұйымдарының арасында байланыс орнатып, жастардың неліктен екі қолға бір күрекпен қамтылмайтын анықтауды тапсырды. Шаруаны мардымды атқармайтындар тек мердігерлер ғана емес, таяқтың бір шеті жобаны іске асыруға асықпайтын аудан әкімдеріне де тиді. Қазадан жолды жөндеуге, су құбырларын тартуға ақша бөлінеді, бірақ жұмыс жобалық сметалық құжаттаманың жоқтығынан атқарылмайды. В районах это происходит, в городе Петропавловске. Мұндай мәселе Петропавл қаласында да, аудандарда да жиі кездеседі. Жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуге олардың қаражаттары болмайды. Себебі салық дұрыс жиналмайды. Неге десеңіз, кәсіпорындар жоқ, аудандықтар жұмыс орындарын ашпайды. Біз инфрақұрылымды дамытуға арналған жобалық сметалық құжаттаманы дайындауға облыстық бюджеттен енді қаражат бөлмейміз.
Жобалық сметалық құжаттаманы әзірлейтін кәсіпорындарды жоқтың қасы екен. Үшеу ғана сондықтан шаруаға өзге өңірлердің мамандарын тартуға тура келеді. Олар теріскейдегі өзгешеліктерді білмейді. Салдарынан жобаға кейін өзгертуде көп енеді екен. Атқарылып жатқан жұмыстың барысын қоғам өкілдермен депутаттар бақылаулары тиіс. Тек көп қабатты үйлерді ғана емес, елді мекендерде тұрғызылып жатқан баспана құрылысында назарға алу керек. Өткен жылы ауылдарда 430 үй салыныпты. Биыл тағы 688-і бой көтереді. Мұндай көрсеткіш өңірде бұрын-соңды болған емес. Нысандардың дені түстіктен көшіп келген отбасыларға арналған. Когда мы строим индивидуальное жилье, бізге өзге өңірлерден қоныс аударған отбасылардың баспананы өздері салғаны тиімді. Себебі үйді тұрғызуға қарастырылған 7 миллионның 1,5 миллионы тек жұмысшыларды жалдауға кетеді. Қаражатты одан да жанұяға беріп, құрылыс материалдарымен толық қамтыған дұрыс. Бірақ өткен жылы бұл бастама тек Шалақын ауданында ғана жүзеге асырылды. Аталған өлкеде 8 отбасы өздеріне үй тұрғызып алды. Армандағы баспананы тұрғызғаннан кейін талапқа сай отбасылар пәтер ақы төлейтін болады. Ал жергілікті атқарушы билік өкілдері жанұяларға ауланы абаттандыруға көмектесулері қажет. 2019-да аталған шаруаны барлығы бірдей орындамапты. Биыл мұндай олқылықтарға жол беруге болмайды, деді аймақ басшысы. Кардиологиялық блокта су жаңа ангиограф қолданылуда заманауи жабдықпен облыс әкімі танысты. Күрделі рентген аппараты осыдан 2 апта бұрын орнатылған. Қондырғының пайдасы ұшан теңіз. Адамның денесінен өткен рентген сәулелері арқылы, сәулелерін компьютерлық моделирование арқылы коронарография, болмаса ангиография деген зерттеулердің түрлеріне алып келеді. Бұл аппараттың көмегімен бүкіл органдардың қан тамырларын қарап, сол қан тамырларын жағдайын анықтай аламыз. Егер қан тамырларда бір қатты зақымдалған болмаса, бляшкалар болатын болса, қабырғаларында сол жерлерге стенд қою арқылы, болмаса аорта коронарна шунтирование деген ашық жүректе жасайтын операцияларымыз бар, сондай операцияларды жасай аламыз. Заман игілігінің жұмысымен өңір басшысы Құмар Ақсақалов танысты. Аппараттың құны 468 миллион теңге тұрады. Ангиографтың басқа рентген құрылғыларынан айырмашылығы зор. Ол қарапайым сурет емес, қан тамырларының үш өлшемді кескінін береді. Яғни дәрігерлер ағзаны жіті тексере алады. Диагностика нәтижесі 99%-ға дейін дәл келеді екен. Зақымдалған тамыр болса, зерттеу бірден операцияға жалғасады. Ол үшін науқасты басқа столға көшіріп, не бөлмеге ауыстырудың қажеті жоқ. Бар жоға аппаратқа керек құрылғылар орнатылады. Жылына ангиографтың көмегімен мұнда 2000 диагностикалық зерттеу жүргізілсе, оның тек жартысы отаға жалғасады. Невозможно без наличия современного оборудования. Медициналық қызмет көрсету сапасын жаңа заманауи аппараттарды алмай жақсарту мүмкін емес. Сондықтан біз соңғы үлгідегі қондырғыларды орнатуға қыруар қаржы бағыттаудамыз. Былтыр аталған мақсатқа 2018 жылмен салыстырғанда 3 есеге көп қаражат бөлдік. Ангиографтан бөлек кардиологиялық блокқа құны 74 миллион теңге болатын су жаңа УЗИ аппараты да сатып алынды. Қондырғы 2019-дың соңынан бастап жұмыс істеуде. Ауруханалардағы материалдық техникалық базаны жаңартуға бағытталған қаржының бір бөлігі МРТ-ға жұмсалуда. Осылайша өңір дәрігерлері соңғы үлгідегі аппараттармен жұмыс істемек. 2022-де де есігін айқара ашатын ауруханада тек заманауи техникамен жабдықталатын болады. Қазір емдеу мекемесінде жұмыс істейтін мамандар даярлануда. Ақ халаттылар біліктіліктерін арттыру үшін Түркияға аттанбақ. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов нәзік жандыларды 8-ші наурыз мерекесімен құттықтады. Не зря говорят, что когда Бог создал мужчину, он подумал, что же можно еще лучше сделать, и потом создал женщину. Ал әйел бар жерде сұлулық, нәзіктік пен жылулық пайда болды. Кезінде ошақ иесі деп атанып кеткені де сондықтан шығар. Бүгінде қыз келіншектер тіптен белсенді. Өздерінің сүйкімділіктерімен олар кез келген іске ажар сыйлап, кез келген жерді құлпыртып жібереді. Жыл сайын әйелдердің ролі қоғамда оны көбейіп келеатқанын көріп отырмыз. Жалпы үлкен тенденция. Бүткіл әлемде де, біздің елімізде де солай. Бүткіл жақсылық ол әйелдерден басталады. Дана халқымыздың бір жақсы сөздері бар, оны білесіндер. Жәннат ол аналарымыздың аяғының астында деген бір жақсы сөздер. Сөзде үлкен бір мағына жатқанын да көріп отырмыз.
Бар жоғы ұшақ әріптен құралған сөз баршамызға бір әлемде шынмен де бізге өмір сыйлап, ана деген ең әдемі атаққа лайықты жандардың орны бөлек. 9 ай 9 күн құрсағында көтерген нәрестесін қолына алғаннан кейін де олар қамқорлығын аямайды. Түнде кірпік қақпайды, күнді шырпыр етіп сәбейінің жанынан шықпайды. Ал балғындардың саны 6-ау не 7-е болса шем, бұл аналар нағыз батыр жандар. Мереке қарсаңында Құмар Ақсақалов күміш және алтын алқамен үш бірдей нәзік жандыны марапаттады. Соңғысын Вероника Иванова еленді. Ол жеті баланы өзі тәрбиелеуде. Кезінде жанұясында жалғыз өскендіктен үлкен отбасыны армандаған көрінеді. Бүгінде арманы орындалды. Ивановтар үйі қазір әрдайым топырлап жүрген балғындардың күлкісіне толы. Мы собираемся все за общим столом. Отбасымыз өнерлі. Дастархан басына жиналғанда кәдімгі концерт бастау алады. Бірі ән айтады, екіншісі өлең оқиды. Әрдайым бір-бірімізді қолдап жүреміз. Көп баланы тәрбиелеп жеткізу қиын емес. Себебі үлкендері кішілеріне көмектеседі, ақыл кеңестерін айтады. Мен жанұямды мақтан етемін. Балаларым мен үшін зор демеу. Гүлжан Нартбаеваның да жалғыз мақсаты балаларына жарқын болашақ сыйлау. Нәзік жанды жұбайымен бірге 6 бала тәрбиелеуде. Бүгін дәл осы батырлығы үшін ол күміс алқа тағынды. Жарты жылдай бұрын жанұя теріскейге Алматы облысынан қоныс аударыпты. Жаңа орын жұмыс пен қиындықтан қорықпайтын отбасы солтүстікке үйренісіп үлгерген көрінеді. Ең үлкен қызым 10-шы сыныбында оқиды. Екінші балам тоже мектеп қабырғасында 3-шы класс. 3-сі 0-й сыныбында. Қалған үш балам үйде. Садикке берген жоқпын әлі, үйде отыр. Бала күтіммен үйде отырамын өзім. Мен балаларым тәртіпті өте, ешкімнің алажбын аттамайды. Әр ана осылайша көздері жайнап, ұлғыздары жайлы мақтанышпен айтады. Ал біз өз кезегінде аналарымызбен мақтанамыз. Бала тәрбиелейді, үйге жылулық сыйлайды, таңертең таңғы асымен жанұясын шығарып салып, кешке кешкі асымен қарсы алады. Нәзік жанды дейміз, бірақ нағыз батылдық аналарымыздың өн бойында ғой. Қазақ халқының даналары айтқандай, әйел бір қолмен бесікті, бір қолмен әлемді тербетеді. Облыс әкімінің тапсырмасы аясында Бескөлде инклюзивтік кабинет ашылды. Логопедтік көмек, релаксация, тапсырмаларды топпен орындауға арналған бұрыш, ата-аналар отыратын орын. Инклюзивті бөлменің ішін осылай 4 аймаққа бөлуге болады. Мұнда баламен психолог, дефектологтар жеке дара немесе топпен құрамда жұмыс істейді. Қазір мамандарға қаралуға 4 бала келген. Жансаяның жасы 6-да, әжесінің айтуынша немересі белгілі бір әріптерді айта алмайтын көрінеді. Сол себепті логопедтің көмегіне жүгініп отыр. Әріпін дұрыс айта алмайды, сол үшін немеремізді осында беріп, дұрыс әріптерді бәрін дұрыс айтсын деп, сол жақсы мамандар жұмыс істейді деп айтып атыр, сол себебі көп болады деп ойлаймын, сол кісілердің көмек төсіп, баламызды дұрыс сөйлеуге бәріне үйретеді деп. Бескөл ауылында инклюзивті бөлмеден бөлек дамуында ауытқуы бар ұлғыздар үшін түзету кабинеті жұмыс істейді. Оған бүгінде 36 балғын барып жүр. Аудан бойынша кәмелет жасқа толмаған 249 кембағал бала бар. Негізі аудан орталықтарында инклюзивті кабинет ашу облыс әкімінің тікелей тапсырмасы. Осыған орай оқу жылының басынан 6 ауданда балаларды қолдау бөлмесі ашылыпты. Енді олардың қатарында Бескөлдегі нөмір 2-ші орта мектебіндегі кабинет қосылды. Бүгінгі күні біздің неке Қызылжар ауданында осыны 7-ші орталық мектептің базасында ашылып отыр. Бұл жерден біз ең алдыменен мұғалімдерді оқытамыз. Оларды курстық даярлау оқытудан өткіземіз. Және де неке осындай сыныпта олар сабақтан кейінгі уақытта осыны жұмыстарды жүргізе алады. Ал облыс орталығында дамуында ақауы бар балаларға арналған мұндай мекемелер 2018 жылдан бері ашыла бастаған. Бүгінде қалада олардың саны 7-ге жеткен. Негізі өлкеде инклюзивті кабинеттер осы оқу жылының аяғына дейін әр ауданда болуы тиіс.
Петропавлда жарымжан адамдардың жүріп тұруына қаншалықты жағдай жасалған нұротандықтар жуырда жүргізген бақылау шарасын қорытындылады. Адамның бейнесі табиғаттың көркем көріністермен қиялға толы әлем. Елена Шаламованың қаламынан туған суреттердің барлығы бір-біріне ұқсамайды. Әрқайсының өзіндік ерекшелігі бар. Мәселен, мына бір шығармасында ол орман жануарын бейнелеген. Ал мына бір суретте саңырау құлақ теріп жүрген әкесін салыпты. Суретші қыздың жалғыз қамқоршысы әкесі. Анасы бірнеше жыл бұрын дүниеден озған. Маған достарымның, жақын туыстарымның және табиғаттың суретін салғанын айт. Қағаз бетіне кекезері қиялымда елестеткен дүниелерді бейнелеймін. Туындыларымды ең бірінші әкеме көрсетемін. Елена Шаламова дүниеге келгенде ернінде косметикалық ақау болған екен. Әкесі кемістікті емдеу үшін Мәскеуге дейін барады. Алайда дәрігерлер оны түзей алмаған. Уақыт өте жағдайы тіптен нашарлай бастайды. Елена 4 жасқа келгенде аяқ қолы сыздап кенеттен тырысып қалатын болыпты. Кейін мамандар оған құздамалық палеотрит диагнозын қойды. Ол кездер медицина қатты дами қоймағандықтан дәрігерлер қауіпті дертке шипа таба алмаған. Десе де Елена Шаламова қиындыққа қарсы тұрып өмірге деген құштар болезнь прогрессировала. Қазым 4-ші сыныпқа дейін мектепке барып жүрді. Кейін денсаулығына байланысты үйде отырып, білім алуына тура келді. Лена өте зерек болып өсті. Бойындағы қабілеттерін өз күшімен дамытып отыратын. Елена сурет салудан бөлек өлең жазғанды да ұнатады екен. Бүгінде өзінің туындылары топтастырылған 3 кітабы жарық көріпті. Сондай-ақ нәзік жанды мәдени іс-шараларға қатысып, қойылым, түрлі концерт пен көрмелерді тамашалағанды жаны сүйеді. Алайда дертінің салдарынан қозғалуы қиын. Сол себепті әсіресе қыз кезінде үйде отырады. Жалғыз алданышы сүйікті ісі. Сыртқа шыққанның өзінде арбамен діттеген жерге жету қиындық тудырады. Жеткеннің өзінде кейбір нысандарға әзер кіреді. Өйткені ондағы пандустар талапқа сай етіп орнатылмаған, ал кей жерлерде ондай дүние тіптен жоқ. Библиотека Сәбит Мұқанова. Сәбит Мұқанов атындағы кітапханаға қыс кезінде кіру қиын. Өйткені ондағы пандустың үсті өте тайғақ. Ал басқа жерлерде арбаның өтуіне арналған дүниелер жоқ. Сондықтан қызым мәдениет ошақтарына жылына тек 2-3 рет қана барады. Осыдан 3 жыл бұрын өңірден Ротан партиясының тарапынан мониторингтік топ құрылған болатын. Ұйым мүшелері өңірдегі нысандардың мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қол жетімділігін бағамдайды. 3 жылдың ішінде 3000-ға жуық тексеріс жүргізіліпті. Жалпы облыс аумағында мүгедектерге бейімделген 1700-ден астам нысан бар. Теннисный центр без проблем, он у нас полностью. Мәселен, теннис орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналып барлық жағдай жасалған. Одан бөлек Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрына да мүгедектер қиындықсыз кіре алады. Алайда Сәбит Мұқанов атындағы қазақ сазды драма театрының тек бірінші қабаты ғана мүгедек адамдарға бейімделген, ал екінші қабатына арбамен көтеріле алмайсың. Мұндай олқылықтарды қоғамдық көліктерде де байқауға болады. Қалада тұрғындарды тасымалдауға арналған 300-ге жуық автобус бар. Десе де оның 12-сі ғана мүмкіндігі шектеулі жандарға бейімделген. Алайда оның өзінде тиісті ережелер сақталмапты. Мәселен, кей автобустағы батырмалар жұмыс істемейді. Қалада осыған ұқсас кемшіліктерді тізбектей беруге болады. У нас автовокзал, это ну все, ну супер, там уже просто... Сапаржай мүмкіндігі шектеулі жандарға бейімделген. Алайда мониторинг барысында кейбір талаптардың сақталмаған анықталды. Осының өзі жарым жандарға бірталай қиындықтар туындатады. Одан бөлек кейбір қоғамдық орындарда орнатылған шақырту түймелері жұмыс істемейді. Айта кетейік, қазір облыс орталығында жаңа қазақ театр салынып жатыр. Мәдениет ошағында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналып тиісті жағдайлар жасалмақ. Мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының өкілдері Тайынша ауданына барып, жергілікті ағайынмен тілдесті. Келлеровкадағы амбулаторияның тындырған жұмысын байқады. Келлеровка дәрігерлік амбулаториясына 17 елді мекеннің тұрғындары жүгінеді. Барлығы 7500-ға жуық адам келіп қаралады екен. Жыл басынан медициналық мекеме әлеуметтік медициналық сақтандыру орайында 800-ден астам адамға қызмет көрсетіп үлгерген. В рамках ОСМС получили. Әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылғаннан бері тұрғындар қор қызметтерін белсенді пайдаланып жатыр. Жаңа жүйеге көңілдері толуда. Мәселен, жыл басынан біздің амбулаториямызда стоматологиялық және күндізгі стационар қызмет
қызметтері тегін көрсетіліп келеді. Сондай-ақ науқастарға Тайынша қаласында компьютерлік томографиядан ақысыз өтуге арналған жолдама бердік. Мынау амбулаториядағы тіс емдеу кабинеті білікті стоматолог Галина Талько күніне 15-ке жуық адам қабылдайды. Арасында балалар да бар. Бұрындары кейбір процедуралар ақылы болатын. Ал медициналық сақтандыру жұмысын бастағалы бері мұнда барлығы тегін дейді тіс дәрігері. Қаңтардан ақпан айына дейін бізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында 387 стоматологиялық қызмет көрсетілді. Оның ішіне тіс жегісін парадонтитті емдеу кіреді, тағы тіске пломба салу да бар. Сразу же могу сделать очки. В течение 5 минут у нас очки готовы. Человек уходит сразу с очками. Келлеровка дәрігерлік амбулаториясында мемлекеттік оптика кабинеті де бар. Мұнда соңғы үлгідегі аппараттар орнатылған. Дәрігердің қабылдауы тегін, ары қарай процедуралар ақылы болып келеді. Мәселен, көзілдірікке тапсырыс берілген жағдайда барлық үрдіс тез әрі жылдам атқарылады. Жалпы Келлеровка тұрғындары қазір тың жүйемен жан-жақты танысып жатыр. Ақхалаттылар алдына келген әр адамға жаңашылдық жайында егжей-тегжейлі баяндаймыз деп отыр. Зәмзагүл Қаббасова көпбалалы ана, нәзік жанды 15 санат бойынша жіктелген азаматтардың қатарында. Сол себепті қор аясында медициналық қызмет алу үшін ақша жұмсамайды. Төрт балам бар, осы кішкентайым. Осы Келлеровка амбулаторияна алғы көрсетілеміз. Балаларды өте жақсы қарайды. Педиатрлардың жұмыстары өте жақсы. Олар әрқашан бізге көмектеседі. Қазір электрондық направление деген нәрселер бар. Олармен Петропавлға да барып жүрміз. Айта кетейік, бүгінде Келлеровка дәрігерлік амбулаториясында 25 қызметкер жұмыс істейді. Оның 5-еуі дәрігерлер. Әкімшіліктің айтуынша, емдеу мекемесінде кадр жетіспеушілігі жоқ. Тайынша ауданының көп бейінді аудан аралық ауруханасы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорайасында 300 адамға қызмет көрсеткен. Бұл Тайынша ауданының көп бейінді аудан аралық ауруханасы емдеу мекемесі үлкен нысан жаңа қондырғылармен жабдықталған. Біздің ауруханаға бір ауысымда 400 адам келе алады. 120 орындық стационар бар. Қарамағымызда 6 дәрігерлік амбулатория, 4 фельдшерлік, акушерлік қосын жұмыс істейді. Сондай-ақ міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгелі біздің ауруханамызда 16 орталық ашылды. Қазір емделушілерге толыққанды медициналық көмек көрсетіледі. Бұрындары мұндай диагностикалық қызметтер қарастырылмаған болатын. Владимир Герасимчук 16 бөлімшесіне 17 күн бұрын түскен, әуелде инсульт алып, жарты денесі жансызданып қалыпты. 16 шараларының арқасында зейнеткер қазір ақырындап жүре бастаған. Я вообще не мог даже стоять. Басында халім нашар болды, тіпті тұра алмадым. 16 шараларының арқасында жағдайым қазір біраз жақсарып қалды. Тағы өткен жылдың соңында ауруханаға компьютерлік томограф орнатылған болатын. Осы үшін енді тайыншалықтарға Петропавлға барудың қажеті жоқ. Аталған қызмет түрі тегін көрсетіледі. Мұның барлығы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің аясында мүмкін болып отыр. Оған қоса ауруханада бүйрегінде ақауы бар жандарға арналған гемодиализ кабинеті де бар. Мұндағы қызметтер де ақысыз түрде көрсетіледі. Жалпы Тайынша ауданының көп бейінді аудан аралық ауруханасы жаңа жүйе бойынша 300-ге жуық адамды қабылдап үлгерген. Қазір емделушілердің барлығы медициналық қызметтерді тегін алып жатыр. Алайда сәуірдің бірінен бастап, өңіріміздің кей тұрғындары бұл мүмкіндіктен қағылуы мүмкін. Себебі статистика көрсеткенде 20 мың солтүстік қазақстандық үшін жұмыс берушілері тиісті аударым жасамапты. Сол себепті солтүстік қазақстандықтарға айтарым, наурыздың 31-іне дейін мәртебені анықтап, міндетті түрде сақтандырылуы қажет. Егер міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы толық ақпарат алғыңыз келсе, 14-06 нөміріне тегін хабарласып, толғандырған сұрақтарға жауап алуға болады.